12 жасқа толған балаларға арналған. Асығын алшысынан түссін деген ізгі тілек бар. Асы бойында кімнің сақасы алшысынан түссе, сол бірінші атады. Яғни, асықтың алшы түсуі оның иесін басымдыққа жеткізеді. Сәтті түсіп, жолы болып тұрғандығын білдіреді. Асық ойыны баланың жастайынан жүйке жүйелерін шыңдап, оларды дәлдікке, ұстамдылыққа, байсалдылыққа тәрбиелейді. Мұндай қасиеті болмаса, адамда төзімділік, шыдамдылық та болмайды. Мұның сыртында асықтың атып ойнайтын түрлері үнемі қимыл қозғалысты қажет ететіндіктен денені қыздырып, бойдағы қан айналымын жақсартады. Үнемі отырып тұру, жүрелей отыру, дізені жартылай бүгу, жиырылу, ширығу жас балалардың денесін шынықтырып, аяқ қолдағы буын ауруларының алдын алады. Бұл ойынның еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін ойнайтын түрлері болған. Біз солардың ел есінде сақталған үлгілерін келтіріп отырмыз. Тіпті қажетті траектория мен сақасын шеңбердің ортасындағы асықтардың жанына жеткізеді де. Бұл тұрғыда асық ойнау өнерінің кейбір сырлары бильярд ойынымен ұқсас та. Өзіңіз көз алдыңызға елестетіп көріңізші. Алыстан көз ұшындай түймедей болып бұлдыраған асыққа сақаңды дәл тигізу нағыз мергендіктің белгісі емес пе? Сондықтан болар, ерте заманда қазақтан небір құралайды көзге атқан мергендер шыққан. Содан соң сақаға қорғасын құю деген болады. Бұл сақаны күшейтіп, ұтыл мүмкіндігін арттыру үшін жасалатын қарекет. Алша, асықтың үйірілгенде табаны жерге тиіп, тұрып түсуі. Ойын кезінде оған бірінші дәрежелі мән беріледі. Тәйке, асық үйірілгенде табаны үстіне қарап тұрып түсуі. Ол екінші дәрежелі асық. Бүге, асық үйірілгенде дөңес жағы үстіне қарап етпетінен жатық түсуі. Ол үшінші дәрежелі мәнге ие. Шіге, асық үйірілгенде шұңқыр жағы үстіне қарап жатық түсуі. Ол төртінші дәрежелі мәнге ие. Шеңбер, ойын барысында асық тігілетін орындар. Күн, асық тігілген жердің атауы. Қаралық, ойын тәртібіне сай келмейтін әс-әрекет, яғни адал ойнамау деген сөз. Асық үйірудің әдісі. Ойыншы асықты жай шашып тастамайды, аса ептілікпен үйіреді. Асықты қос қолдап немесе бір қолмен үйіріп тастайды. Қолды төңкеріп немесе көн күйіздің ортасын көздеп шиырлата үйірген асық дұрыс орындалған болып есептеледі. Асық ату. Бұл асық ойынының ең бір ептілікті қажет ететін тұсы. Ойыншы қажетті асықты атқанда екі қолдың 10 саусағының кез келгенін пайдаланады. Бірақ ату кезінде саусақты сүйретіп немесе жай түртіп атуға болмайды. Бұлай істеген жағдайда асық келесі ойыншыға ауысады. Асық атудың әдісі. Ойыншы күндегі асықтың орналасуына қарай асықтарды атады. Асықты атуға ыңғайлы саусақ бүгіліп, екінші бір саусақтың тіреуінен шертіліп барып асыққа тигені дұрыс. Асық ату барысындағы қозғалыс есебі. Ойыншылардың жас айырмашылығына қарай, асық ату кезіндегі қозғалыс есебі үлкен рөл атқарады. Мысалы, тақта ойыны барысында ойыншы тақтаны айналып жүріп қажетті асықты атуға болады. Немесе, өзінің отырған орнынан қозғалмай-ақ, ойынды жалғастыруға болады. Бұл жағдай ойыншылардың шеберлігіне байланысты. Ойынның алдында төрешілер тарапынан белгіленіп беріледі. Қаралық. Ойыншы асық ойыны ережесіне сай келмейтін іс-әрекеттерді қолданғанда айтады. Бұл төрешілер тарапынан ескерту беру арқылы жөнге келтіріледі. Шеңбер. Бұл асықтың алаң ойыны кезінде көп қолданады. Ойыншылардың сыртқы түзілімшегі. Кезек. Асық ойыншыларының ойынға кіру реті. Кезекті анықтау. Кезекті төрешілер анықтайды. Ойыншыларға асық иіру арқылы немесе жеребе бойынша кезек тоқтатады. Мысалы, тақта ойынына 4 ойыншы қатысатын болса, төреші ойыншылардың көнге тастайтын асықтарын иіріп, кімнің асығы көп алшы түседі, соған қарай кезек тоқтатады. Асық ойын түрлері.
Асық ойынының түрлері өте көп. Ол әр өлкеде әртүрлі атауларға ие және ойнау әдіс-тәсілдері де өзгеше. Сөйте тұра, аталмыш ойын түрі осы барлық ерекшеліктерін сақтай отырып дамыған. Осының барлығын салыстыра отырып, аталмыш ойын түрін үйішілік және далалық деп екіге бөліп жіктеуге болады. Үйішілік ойын түрі қазіргі заманауи жағдайға икемделіп, тақта ойыны деп аталса, ал далалық түрі алаң ойыны делініп жүр. Асық ойынының тақталық түріне хан немесе хан талапай, хан ату, құлжа ату, қаржу немесе қаржымақ, төрт асық, алшы ойыны. Асық ойынында тігілген асықтарды атуға жарамды саха таңдап алынады. Саха болатын асық салмақты ірі болуға дейіз. Алшы ойыны саханың салмақты да алшы тұрғыштығына байланысты. Бұл ұту үшін өте қажет. Алшы ойынын ойнаушыларға шек қойылмайды. Ойын басталар алдында ойын жүргізуші барлығының сахаларын жинап алып, ойында әркімнің кезегін белгілеу үшін, яғни кімнен кейін кім асық ату керектігін анықтау үшін сахаларды үйретеді. Ерген кезде кімнің сахасы алшы түссе, сол бірінші, тәйке түссе екінші, бүк түссе үшінші, шек түссе одан кейін асық ататын болады. Атқан кезде сахасы мен асығы бір жақты түссе, атқан асығын алып, әрі қарай ата береді. Енді бірде асық атқан кезде сахасы алшы түсіп, асық кез келген жағында жатса да асықты алады, тағы атады. Ал саха мен асық екеуі екі түрлі түссе, онда алмайды. Ол атуды тоқтатып, кезекті келесі ойыншыға береді. Екінші ойыншы өз кезегінде сахасын ерген кезде тәйке түссе, онда өзінен кейін кезекте тұрған ойыншы көмбеде тұрып, оның тәйке түскен сахасын атады. Тигізсе, саха иесі ойыннан шығып қалады. Тигізе алмаса, өзі ойыннан шығады. Кезек алу үшін сахаларын ерген кезде бүк, шік түскен ойыншылар өз кезектерімен көнге тігілген асықты ата береді. Осы ретпен көндегі асықты атып тауысқанға дейін ойнайды да, асықтарын қайта тігіп, ойынды жалғастыра береді. Омпа. Ойнаушылар арасы 20 адам. Екі көн сызады да, біріншісіне 4 бұрыш жасайды. Оның көлемі өзара келісіледі. Дәл ортасындағы сызыққа әрбір ойыншы өздерінің асықтарын тігеді. Тігілген асықтардың ортасына бір асық, мұртынан омпа тұрғызады. Ойнаушылар екінші белгіленген жерден бірінің артына бірі тұрып, әркімнің өз кезектері бойынша қолдарындағы сахалармен омпаны ата бастайды. Егер кімде кім омпаға тигізсе және оны төрт бұрыштың шетіне шығарса, онда көндегі асықты түгел алады. Ал омпаға тимей, жанындағы асықтарға тисе, оны да төрт бұрыштың шетіне шығара алса, онда сол атқан асығын ғана алады. Асық таусылған сайын көнге асық қайтадан тігіліп отырылады. Ойын жалғаса береді. Асықты тігіп ойнау. Тегіс жерге алаңға ортадан төрт бұрышты сызық сызады. Сол төрт бұрышты ортасынан тең етіп екіге бөледі. Әр жағының қашықтығы балалардың жас мөлшеріне қарай белгіленеді. Сонда 1 метр, 1 метр 20 сантиметр, немесе 1,5 метрге дейін болады. Мұны көн деп атайды. Сонда ойнаушылардың өзара келісімі бойынша көннен 4-5 метр, не одан да көп мөлшерде асық ататын орын белгіленеді. Оны сызықпен белгілейді. Ойыншылар осы жерден тұрып көндегі асықты ататын болады. Ойынды кім бірінші болып бастайтынын саха иіру арқылы анықтайды. Сахасы алшы түскен ойыншы бірінші болып ату кезегін алады. Ойыншы асыққа дәл тигізіп оны көнбе сызығынан шығарса, оны алады да сахасы түскен жерден қайта атады. Сөйтіп көннен шығарғандарын ала береді. Егер оның сахасы көндегі асыққа тимей кетсе, асықты келесі ойыншы атады. Ал тігілген асықтарды бұзып, бірақ көннен шығара алмаса, қалған ойыншылар асықтарды сол жатқан қалыбында атып, көннен шығарып алуға тиіс. Ойын көндегі асықтар бойынша біткенше ойнала береді. Көндегі асық біткен соң ойынға қатынасушылар бір-бірден көнге қайта асық тігіп, ойын қайта басталып жалғаса береді. Асықпен ойналатын ойынның тағы бір түрі хан талапай. Ойынға қатынасушы балалардың санына шек қойылмайды. Олар ойын жүргізушінің айналасына жарты шеңбер құрып отырысады. Ойын жүргізуші қолындағы асықты хан талапай деп ортаға қарай шашып жібереді. Отырғандар тез-тез жиып алулары керек.
Kim az jiyip alsa, sol jeñilgen bolup esepteled. Oyunnyñ maksatı balalardıñ jıldamdıgın jedeldetu. Jüyke jüyelerin şıñdau, tilin damıtıp, oyda saqtau kabilettiğin jetildiru. Bes taban, oyunçılar tegiş jerdi taŋdaydı. Ortasına tüzeu sızıq sızat, oğan jağalay asıq tizet. Oyunda bastaushı asıq tizilgen jerden bes tabanğa teñ aralıqtı belgilep alıp, şeñber tartat. Oyunçılar şeñberge kirmey, ortadağı asıqta atat. Saqa tiygen asıq mindetti türde şeñberden şıqu kerek. Kim köp asıqta atıp şeñberden şıqarsa, sol otat. Asıq karşu, bes tas. 2. Odan da köp bala oynaydı. Karşuğa ıqşam asıqtar taŋdap alınadı. Oyunçılar asıqtarın erip, kimnin asıqı köp alşıp süse sol oyunda bastaydı. 5 asıqtı jerge tastap, birin joğarı lahtırıp, jerdegi asıqtın birin ilip alıp, joğardağı asıqtı kağıp ülgered. Osılay, bir-birden. Odan keyin 2-2'den. Sonunda, jerdegi 4 asıqtı birdey sıpırıp alı gerek. Келесі кезекте көпірден өткізу түріне ауысады. Соңында асықтарды қолдың сыртымен қағып, қол сыртына түскен асықтарды қаршиды. Осылай күрделенген түрде жалғаса береді. Хан ату. Ойынға бірнеше адам қатысады. Әрбір ойыншылар кезекпен қолдағы асықтарды сырмақ үстіне шашады. Арнайы белгілеген сақамен қалған асықтарды шертіп атады. Басты шарты ұқсас асықтарды ғана атады. Басқа асықтарға тигізбей атып алынған асық ұпай ретінде олжаланады. Ойын осылай жалғаса береді. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой. Дос келді деп жасап жатыр анық той. Алғаш рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ, осымен танып қой. Сәйгүліктің құйрық жалы таралған, сүйетұғын қазақ осы, қараңдар, қазақ осы күй шығарып, ән салып, көкпар тартып, қыз қууға жаралған. Қазақтың көнеден келе жатқан ұлттық ойындарының бірі қыз қуу. Ат үстіндегі қыз бен жігіттің сайысы талай өлеңге арқау болған сұлу да делебені қоздыратын қызықты тартысты көрініс. Қыз қуу туралы алғашқы дерек 13-ші ғасырдың саяхатшысы Марко Полоның жазбаларында кездеседі. Онда ол Жетісу өңірінде қыз қуу деген ойынды көргенін әсерлене жазған. Бұл кезде Құбылай ханның дәуірі жүріп тұрды. Демек, бұл сайыс сол кезде Жетісу өңірін жайлаған түркі тайпаларына ортақ дүние. Соның бір дәлелі қыз қуу әлі күнге дейін Тува, Хакас, Башқұрт, Гагауз халықтарының санасынан өшпеген. Алайда бұл доданы тұрмыс салтынан алшақтатпай, бүгінгі күнге дейін қаз қалпында сақтап қалған қазақ пен қырғыз халқы. Қазақстанда қыз қуу алғаш рет спорттық сайыс ретінде 1923 жылы өткізілді. Қыз қуу, теңге алу, бәйге, алтыбақан, жамбы ату, ләңгі тебу ойындармен бірге 15-18 ғасырлар аралығында қазақы сипатқа көшті. Бұл кезде қазақ хандығы құрылып, қазақтар халық ретінде рухани мәдени құндылықтарын қалыптастырып жатты. Ал ойын сөзсіз ұлтты ұйытатын, өмір үшін күресті бейнелейтін қоғамдағы үйлесімділікті, дамуды қалыптастыратын құндылық. Қыз қуу туралы деректер бұл ойынның бастапқыда құда түсу, үйлену салтына орай туғанын айғақтайды. Мәселен, жігіт жарыста жеңіліс тапса, қызды жар етіп алуға құқы болмаған. Жігіттің жарыс ережесін орындай алмауы, оның өзіне ғана емес, жалпы руына үлкен сын деп саналды. Мұндайда бұл жақтың не еті тірі жігіті, не жүйрік аты жоқ екен деп бүтін бір ру сөзге қалған жайы бар. Ал егер қыз жеңілсе, онда ешқандай қалыңсыз ақ, сол азаматқа тұрмысқа шыққан. Осыған қарап ақ, ептілік, шымырлық,
Төзімділік қазақ жігіттері үшін ар намыс пен тең қасиет болғанын байқаймыз. Ал тотыдай таранған аруларымыздың сәйгүлікті еркін тақымдап мініп, жоса жөнелетін шебер шабандоз болғанын аңғарамыз. Ескі тәртіп бойынша жігіт қызды қуып жетіп, бетінен сүйуі шарт болатын. Бірақ қазіргі кезде қыз қуу аздаған өзгеріске ұшырады. Ол спорттық ойын ретінде нақты ережеге икемделді деуге болады. Ойын жұмсақ топырақта, жазық жерде өтуі тиіс. Қыз қуу алаңының ұзақтығы 300 ені 20-30 метр болады. Сайысқа екі командадан бір қыз, бір жігіттен қатысады. Алаңның басы болып есептелінетін сызықта қыз жігіттен 10 метр алда тұрады. Арнайы дыбыс белгісінен кейін қыз атымен шауып, жігіт оның ізінен қуады. Осы сәттен 300 метр қашықтыққа жеткендегі уақыт есепке алынып, ұпай белгіленеді. Қуғыншының басты мақсаты бойжеткеннің сол жақ иығындағы орамалды шығыршықтан суырып алып, сөреге бірінші болып жету. Ал қыз керісінше ұстатпай жігіттен озып кетуі тиіс. Егер қуғыншы бойжеткеннің орамалын 150 метр жерден суырып алса, 10 ұпай, ал 150 метрден кейін суырса, 5 ұпай иеленеді. Егер қуып жете алмаса, қызға 5 ұпай беріледі. Мәре сызығын айналып қайтар жолда 150 метр жерден жетіп қамшысымен жігітті қамшылаған жағдайда қызға 10 ұпай, ал 150 метрден кейін 5 ұпай, жете алмаған жағдайда 0 ұпай беріледі. Осылайша ұпайлар саналып, ең көп ұпай жинаған 4 жұп жартылай финалға шығады. Осы топтың ең жоғарғы ұпай алған 2 жұбы ақтық кездесуге жолдама алып, бірінші орын жеңімпаз және екінші орын жүлдегер атанады. Үшінші, төртінші орындар ұпай санымен белгіленеді. Егер командалардың ұпай сандары белгілі болған жағдайда, шауып өткен уақыты аз команда жеңіске жетеді. Ойынға қатысатын қыз жігіттердің жасы 16-ға толуы тиіс. Егер толмаса, алдымен ата-анасының, содан соң облыстық спорт басқармасының рұқсат қағазы талап етіледі. Олардың киімдері толықтай ұлттық үлгіде болуы шарт. Киімге қатысты мұндай талап төрешілерге де қойылады. Ал сайыскерлердің астындағы аттары жүйрік әрі сұлу болуы керек. Қыз қууға қатысатындар арнайы дайындықтан өткен атты шабуды толық меңгеруі тиіс. Сайыс барысын қадағалайтын адамдар: бас төреші, бас төрешінің орынбасары, бас хатшы, мандат комиссиясының төрағасы, бірінші алаң жетекшісі, екінші алаңдағы төреші, екінші мәре төрешісі, екі уақыт бақылаушы төреші. Қыз қуу ойынының шарттары мен ережелеріне қарап, халқымыздың күш жігерді талап ететін спорттық додада да этикалық әдемілікті естен шығармағанын аңғарамыз. Ұшқырлық, икемділік, жүйріктік, шыдамдылық секілді ер қасиеттер үкісі қалықтаған қыз бен қырандай ұмтылған жігіттің әдемі көрінісімен үйлесім табады. Бұл бейне сұлу сәйгүліктің шабысымен толығады. Жалпы, жаугершілік заманда қолдарынан найзалары түспеген бабаларымыз тұрмыстың ауыртпалығын ойын-сауықтар арқылы жеңілдетуге, ұмыттыруға тырысқан. Осылайша, шапқыншылықтардан көз ашпаған халықтың еңсесін көтеріп, көңілін сергітіп, бір жағынан ойын алаңдарында ұл-қыздардың дене күшін шыңдап, шеберліктерін арттырып, бір оқпен екі қоянды ата білген. Ұлттық ойындарымыз әлемнің талай ғалымдарын тамсандырып, таң қалдырып, олардың зерттеулеріне негіз болды. Ата-бабаларымыздың тұрмыс тіршілігі мен таным түсінігіне орай туған ойындарды олар өзге халықтарда кездеспейтін ерекше даналық философия ретінде бағалады. Әсіресе ат үстіндегі қыз қуу, теңге алу, көкпар, бәйге секілді дүбірлі додалар театрландырылған көріністен кем түспейтін
өз алдына бір қойылым деуге тұрарлық. Ендеше өз жауқарымызды бағалап, асқақтатуға бірігіп күш салайық ағайын. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, елдікті ту қылатын ұрпақ өсіреміз десек, ұлттық ойындарымыздың тамырына қан жүгіртейік.